Сіздерме, құрметті ұстаздар, мен Тегелбаева Дәметкен Ерболатқызы, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі және педагогика ғылымдарының магистрі. Бүгін сіздерге 5 сыныпқа өтетін Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» повесін өтуге 9 идея ұсынатын боламын. Ендеше кеттік. Бірінші идея: біз отанның ұланымыз музыкасын кабинетке балалар қоңыраудан келгеннен кейін қосып қойыңыз. Сол арқылы бала басқа сабақтан шаршап келгенде бір жағынан сергіту сәтті болады, бір жағынан тақырыпқа кіру болады. Келесі екінші идея: Майқанова сияқты стиліңізді өзгертіп келіңіз сабаққа. Олар балаға қызығушылық алып келеді және солай сабақ естерінде қалатын болады. Үшінші идея: біз сабақ басталардың алдында оқушыларды топқа бөлеміз. Сол топқа бөлуді басқаша жаңаша бағдарламаны қолданып жазсақ болады. Ол бағдарлама Flippity деп аталады. Google-ға кіреміз, іздеу батырмасына Flippity.net деп жазамыз. Шыққан бірінші сайтқа кіреміз. Сол жерге кіргеннен кейін өзімізге қатысты ұяшықты таңдаймыз. Бізге Flippity Random Name Pick керек. Сол жерде Instructions батырмасын басамыз. Және осы шыққан тізімдегілерді кетіріп тастап, өзіміздің оқушыларымыздың тізімін қоямыз. Мен ол үшін орттан копировать етіп алдым, сізде солай істесеңіз болады. Соны апарып манағы жерге ставить етіп қоямыз. Сосын Generate батырмасын басамыз. Сол кезде автоматты түрде балаларды топқа бөліп береді. Үстінен кез келген таңдап алсаңыз болады. 4 топқа бөлу, 2 топқа бөлу деген сынды түрлі нәрселерді таңдап алсаңыз болады. Және мына перемешать батырмасын басып, топтағы балдардың аты жөнін ауыстырсаңыз болады. Осы Flippity бағдарламасында басқа да тапсырмаларға арналған түрлі бағдарламалар бар, әртүрлі қызықты. Оны алдағы видеоларымда тағы да бөлісетін боламын. Келесі әдіс Саймон Браунфилд бойынша галереяны шарлау әдісі. Бұл әдіс арқылы сіз үйден шығармадағы әр жердегі эпизодтардың суретін салып келесіз де кабинеттегі әр қабырғаға ілесіз. Ол арқылы топтар кабинетті шарлап, сол суреттерді қарап, сол туралы мазмұндайтын болады. Келесі әдіс әдеби үйірме әдісі. Манағы бөлінген 4 топты әрқайсысына бір тапсырма бересіз. Бірінші топ сілтеме табушылар болады. Ол мәтіндегі қызықты жерлерді табады. Екінші топ сұрақ қоюшылар тобы. Мәтіннің желісі бойынша келесі топқа ойландыратын сұрақ қояды. Үшінші одан келесі топ баяндаушы топ. Ол мәтіннің желісі бойынша ойларын баяндайтын болады. Келесі топ ізденуші тобы. Мәтін бойынша кез келген басқа қызықты ақпараттарды әкелетін болады. Келесі әдіс Вен диаграммасы әдісі. Бұл әдіс арқылы кейіпкерлерді салыстыруға болады. Ұқсас және айырмашылықтарын салыстыруға болады. Келесі әдіс геометриялық фигуралар әдісі. Бұл бойынша кейіпкерлерді оқушылар фигураға ұқсатып, өзінің ойын айтса болады. Неге мен дөңгелек фигураға осы кейіпкерді ұқсаттым? Неге мен үшбұрыш фигураға осы кейіпкерді ұқсаттым? Қандай жерлер ұқсау мүмкін деген сынды сұрақтарға жауап береді. Келесі әдіс сахналау әдісі. Топтан бір оқушыны шығарып, кейіпкерді береміз. Сол кейіпкерді қалай сомдап шығатынын оқушылармен бірге тамашалайтын боламыз. Бұл оқушылардың сөздік қорын және де әртістік қабілеттерін дамытады. Келесі әдіс және соңғы әдіс бұл екі жақты күнделік әдісі. Сіз берген парақтардан немесе дәптерлердің бетін екіге бөліп, оң жақ бұрышына мәтіннен ұнаған үзінділерін жазады, және де сол жақ бұрышына сол үзіндіге не үшін сол үзіндіні ұнатқаны туралы өздерінің ой пікірлерін жазатын болады. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Алда әлі талай мұғалімдерге керек кеңестерді айтатын боламын. Рахмет, сау болыңыздар.